Сәлем, достар! Біз Сәлем, достар! Мен айтамын. Сәлем, достар! Біз қазір покупаем будет. Вот Абахана здесь нет, потом он в школу пошел. Сәлем, достар! Бүгін бізде батл. Я, батл. Инна KZ каналымен бүгін бізде батл болады. Сәлем, Чинга каналының көрермендері! Бүгін бізде Чинга каналымен батл. Ал ендеше, Шыңғысхан, саған бірінші тапсырма. Ол 2000 теңгеге сен көк заттар алу керексің. Кім көп зат алады, сол жеңеді. Ал ендеше, саған, Шыңғысхан, сәттілік! Сіздер каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ал біз қазір Шыңғысхан заттар алатын болады. Көк цвет алатын болдың ғой, иә? Да. Синий. Не заттар аласың, айтып кетші. Нолики. Нолики чупа. Бұл чупа чупс, көк цветті чупа чупс аламын деп тұр қазір. Содан бастайын деп тұр ғой біріншісі, иә? Вы же за мной. Ал біз кеттік. Подписывайся. Көк цветтер аламыз, иә? Я. Пойдем, вон там. Вон там Қазір есть. Ау. Вон там есть. Жүр. Давай, ты снимай, пока иду. Иә, мен түсіріп келе жатырмын сені. А я пока иду. Давай, не заттан бастайсың бірінші? Я не знаю. Шыңғысхан? Я не знаю. Давай, бастайық. Давай. Так, я хочу купить. Көк түсті заттар. Енді бұл жасы кішкентай, өзі не таңдайды екен, қызық болып тұр, маған да қызық болып тұр. Оның бағасы қанша екенін білесің ба? Я знаю. Енді ол бағасына аса бір есебіне жетпейтін шығар. Мен қарайтын боламын бағасын. Я это куплю с собой. Не үшін оны сатып аласың? Потому О, что көк цвет па? Көк цвет па? Қай жері көк цвет? он такой, Ау. он не синий. А, мына қақпағы көк цвет па? Ау. Он не синий тоже. Не синий? Да. Потому что я не буду купить. Пойдемте. Подписывайся. Біраз уақыт болды, мен ол жігіт не алады екен деп әлі артынан жүрмін, тележканы итеріп қойып. Мне кажется, куплю что-то. Мен де зат алуым керек. Бұл әлі жүр. Осы жігіттің затын бірінші алуымыз керек, себебі батылға түсіп жатыр ғой. Біз Инна KZ каналын білесіздер. Где же синий? Где синий? Ал баста, Чинга. А? Давай, бастасайшы енді. Где синий здесь? А, вот он, где синий. Да я ищу, где синий. Где здесь синий? Көк түсті не аласың енді? А, вот синий же. Я его нашел, вот она. Аха, жарайды, сал мында. Я купил. Один купил. Біреуін алды. Подписывайся. А, вот он, синий барна. Он Және біреуін алды. спрятался. Он куда-то спрятался. О, киндер? А, нет, это не киндер. Ал не аласың тағы да? Сен жеңіліп қалып жүрме батылдан. Это не стоит. Достар, каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Тык, тык, тык. Комментарий жазып отырыңыздар, біз міндетті түрде оқитын боламыз. О, вот он где. Два там. Ол үлкені қымбат тұрады ғой, аз болып қалады ғой, сен ұтылып қаласың ғой кейін. Нет, она же мало стоит. Инна Вот, KZ каналына ұтылып қаласың ғой. Бұл бағасын да қарап жүр. О, Сіздер три. 4 жасыңда, У сіздер меня 4 еще жаста время есть. осылай бағасын қарап жүрген Блин, у меня осылай еще бағасын қарап время есть. жүрдіңіздер ма? У меня время есть. Иә. Так. Уақыт бар сенде әлі. Я. Ничего. Здесь пусто. Закрыто здесь. Бұл әлі, бұл уақытпен жүгіріп жүр ғой. Бізде уақыт жоқ. О, вот он где. Уақытты А, белгілеген жоқ, себебі это бізде красный. Это 2000 красный. теңгеге зат аламыз. 2000 теңгеге қанша зат келеді, соны санайтын боламыз. Вот он зеленый. А, Зеленый. Надо синий найти. Где синий? Көк цвет аласың ғой сен. О, вот он синий, где спрятался. Я его. Бағасы қанша оның? Вот он синий. Бағасы қанша? Бағасын айтсайшы, мен есептеуім керек қой. Так. Она 10, 10 стоит. Ол 400 теңге тұрады. Я Ол қымбат знаю. қой. Басқа зат алатын шығарсың, ол жетпей ұтылып қаласың ғой, затың аз болып қалады ғой. Собственно, уже куплю. Ау? Ладно, куплю. Где же синий спрятался? Где же синий Қазір спрятался? 2000 теңгең жетпей қалады ғой, аз зат болып қалады ғой. Ладно. Блин, да папа. Достар, каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер, подписка кнопкасын басып кетіңіздер, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Лайк басамыз, лайк басамыз. Да блин, Шыңғысхан, А? егер сен мынандай көк цветтердің кішкентай кішкентайын алсаң, үшеу төртеу алсаң болады да, сонда сен көп аласың. Зачем көп? Сен батыл ойнап жатсың ғой Инна А. KZ каналымен. Сен 30-қа жеткің келмей ма? Надо много здесь. О, самый маленький. Смотри, самый маленький. Кән, кән, көрсетші. Мынадан көп жинап алайын деп тұр ғой. Неше аласың? Три алам? Чего? Ал? Три алам? Чего? Білмеймін, нешеу жейсің, сен ғой жейтін, мен емес пе? Ну ладно. Тогда я такой клубника и все. Это красный. Блин, а, два красных здесь. Блин, а где? А, зеленый, вот он где. Синий надо тебе. Где синий? Вот он. Блин, а. Где синий, синий, синий? Достар, мен оған чипсы же деп айтқан жоқ. Чипсы, білесіздер, қымбат тұрады ғой, ең, ең кішкентайының өзі біраз тұрады. Чипсы десем, ол сразу чипсы алып, сонымен жаңағы 2000 теңгені толтыра салмақшы ғой. Ол жігіттің таңдаған тек қана чупа чупс. Да ладно, пусть красный. Көк цветі бар ма ішінде? Да. Бұның бағасы қанша? 190 теңге екен. Вот такой и вот такой. Бұның ішінде жвачкасы бар ма? Я. Достар, лайк басып отырыңыздар, лайк, лайк. Біз үйге барып жейміз, ішіндегі жвачкасын шығарып, ішіндегін көрсетеміз сіздерге, иә. У меня пока что уже, ну или сколько, посчитаю. Раз, два, три, четыре, пять. Пять! Так, так. Вот здесь, смотрите, ребята, вот здесь я одну. Вот здесь синий, видите? Вот здесь я тоже купил. Кәдімгідей ойынға кірісіп кетті ғой батыл десе, батылмен кәдімгідей. Батыл деген қызық екен негізі, иә. Достар, батылдың кішкене ережелерін түсіндіріп кетіп едім, ол кәдімгідей таңдап жатыр ғой. Подписывайся. Ладно, вот эту черные. Ол қызыл емес па, или көк цветі бар ма? А, Ана мына жерлер көк цвет бар екен ғой, иә. Я синий. Екеу аласың ба, біреу аласың ба? Нет, Екеу. где спрятался? Вот он. Қайда? Вот. Ол киндер сюрприз алғысы келіп тұр, сыдан басқа көк цвет бар ғой деп тұр. Бұның бағасы қанша тұрады? Жүр, көрейік. Я вот здесь купил. Қайда бағасы? Вот здесь вот. Но она мало стоит. Ол 500 теңге тұрады ғой. Не, Ақшаң вы... жетпей қалады, 2000 теңгең жетпей қалады. Ну ладно. Басқа зат аласың ба? Я. Инна KZ каналын батылға шақырған болатынбыз. Инабаттың сіңлісі Насихатты біз батылға шақырғанбыз. Вот синий. Вот сколько она стоит вот здесь вот. Смотрите. Анау 500 теңге болса, мына 450 теңге ғой, 449 теңге ғой деп. Тағы аз, арзандау, Ана 50 хватает. теңгеге арзанын таудым деп тұр ғой. Она хватает. Ау. Она хватает. Жете ма? Иә, жетеді. Құрметті достар, Блин, каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер және лайк басып кетіңіздер, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Папа, поверь, он там Сіздер жазып есть. қолдап отырсаңыздар, Папа, поверь, он там біз синий қуанып есть қаламыз. в ТикТоке. Синий есть? Посмотри, синий есть в ТикТоке. Посмотри, вот здесь, вот здесь. Иә, бар екен. Где? Покажи. Қайсысын аласың сен? Мына бағаларына қарап жүр ғой мына жерде, 200 теңге деп. А, это. Где синий? Міне тұр ғой, көк. Или көк емес па? Жоқ. А, Ай-яй-яй. У меня 8. соны аласың ба? Иә. У меня 8. Сейчас 9-10 будет. Қазір аз болып қалады ғой, сен ұтылып қаласың ғой, Насихаттан ұтылып қаласың ғой, Инна KZ каналынан ұтылып қаласың ғой. Ну ладно, вот здесь была. В общем, мынаны бөлек бөлек алыңыз, мамаға аламын ғой деп отыр ғой осыны. 2000 теңгеге қоспа деп тұр ғой. Қалай ойлайсыздар, дұрыс па, дұрыс емес па? Комментарийға жазып кетіңіздер. Еще один остался у меня. 10 штук алсаң Еще. болды ма, не? Да, один остался. 10 штук алсаң болды ма, не? Я один остался. Чинга, Шыңғысхан, сен 10 штук алсаң, Насихат 11 штук алса, сен батылдан ұтылып қаласың ғой. Он штук? 10 штук, да? 10 штук? Иә, Инна KZ каналындағы Насихат 11 штук алса, сен батылдан ұтылып қаласың ғой. Сен Надо. 12 алуың керексің ғой, 12 штук. 4? 12, 12. Там синий есть. Қаны? Вот он. Где гулять? Аласың ба? Я поделюсь с тобой. 10 штук. Тағы не аласың? Вот она такая маленькая. Ол Ну, қызыл ғой. Ой. А вот он здесь синий прячется. Вот. Вот здесь синий. Видите, маленький? Вот здесь тоже, видите? Вон там жвачка есть. Жвачка. Достар, басқа видео көрген кезде, батылды көрген кезде осылай таңдай ма барлығы? Арасында көк болса болды, сол уже санала ма? Раз, Санау два, керек қой, иә. раз, два, Мына три, жігіттің қалай четыре, таңдап жатқандарын пять, көрдіңіздер ғой, иә? шесть, семь, восемь, 9, 10, 11. У меня 11, еще два. Еще мне два. Да. Она сколько стоит? Достарыңа айтса, лайк басыңдар деп. Лайк басыңдар. Вот я что купил, у меня еще остался один. Енді бағасын есептеп көреміз бе, қанша болғанын? Я, Ау. Да. 2000 теңгені асып Посчитайте. кетсе, қалғанын қалдырамыз, иә? А? 2000 теңгені асып кетсе, қалдырамыз, иә? Мне, что ли? Жоқ, осы жерге қалдырамыз ғой. Почему? 2000 теңгені аспау керек қой. А мне дайте. Ау. А мне дайте. Саған берейік па? Я. Жарайды, қазір кассаға апарып көреміз да, қанша болатынын, иә. Иә. Давай, давай. Это вот, смотрите, это папе. Это мой, вот он стоит. Көк цвет па? Я. И вот это мама. И вот это мама. Чипси аласың ба, чипси? Чипсы? Жүр. Зачем? Чипси қарайық. Ну ладно. Қайда тұр ол? О, здесь много Орео. Смотрите, где здесь. Бағасын қарап жүр енді, қызық болып отыр. Тын-тын-тын-тын-тын-тын-тын. О, вот он, чипсы. Жеңілдік болып жатыр екен ғой. Перец, перец. Перец Это- красный, иә? Да, самый, это горячий. Самый-самый горячий. Так, что же купить? А, қымбат тоже. Вот они. Я показываю, А қайда? Показываю. Көк цвет па? Я. Вот здесь такой же. Синий. Көк цвет таудым деп тұр ғой. 2000 теңге жетті ма или 2000 теңгені асып кетті ма, соның қанша саны болды, соның бәрін сіздер қазір айтатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар, соңына дейін болыңыздар. Лайк басыңыздар. Я лайк, лайк, лайк. Лайк басыңыздар, Лайк. Комментарий жазыңыздар. Біз міндетті түрде оқып, сіздерге жауап беруге тырысамыз. Күшті күшті комментарий жазсаңыздар, біз қуанып қаламыз. Ал достар, біз Инна KZ каналындағы Инабаттың сіңлісі, ең кішкентай сіңлісі Насихатты батылға шақырған болатынбыз. Осы түсірілімнің соңында біз айтатын боламыз кім жеңгенін. Кассаға барамыз ба бірінші? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 20. 20 меня. 12 болды ма? Я. Жүр, есептеп көреміз енді. Жүр кассаға. Өзі алып жатыр. Қараңыздаршы. Сіздерге айтатын боламыз, қазір біз заттарды салып алайық, иә, Шыңғысхан? Мгм. Ал достар, батылға ойнап, өзінің затын алып алып жүр. Қазір үйге барып, ішін ашып, жеп, дәмін айтамын дейді. Мынау менің заттарым, анау өзінің заттары. Билеп жүр ғой үйге барып жеймін деп. Инна KZ каналындағы Инабаттың сіңлісі Насихаттың алған заттарын салыстырып көреміз. Кім жеңеді екен? Ал Инна KZ каналымен бізде батыл. Бүгінгі алған магазиннен алған заттарын Я шығарсай мына жерге қанша барлығы. Вау. Неше зат болғанын осы жерде қазір сіздерге санап көрсетеміз. Чегі қайда бұның? Чегі қайда? Чегі қайда, Шыңғысхан? Санайық. Чегін таптым мен. Чегі міне, 2019 теңгеге зат алдық. Енді санаймыз мына жерде. Қанша Иә. Болды? Сана. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. У меня семь. А, мынау мына жерде тағы біреу тұр, оған бөлек чек жасадық. Бұл артылып қалғандары. Көп зат алды, бір 12 штук алды да, содан артылып қалды. Бұны бөлек төлеп алдық. Бұның бағасы 1019 теңге. Көрдіңіздер ғой. Сонымен сенде қанша штук болды? Қазір мына чектен қарап айтып берейін сіздерге. Так, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу болыпты. Ал Ина KZ каналындағы Насихаттың 2000 теңге не заттар алғанын көреміз. Кім ұтысқа жеткенін қараймыз. Лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар де. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.